сәлеметсіздер ме қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар әңгіменің жалғасы есіктің сықырынан екі жаққа қаштық емес пе ішкі бөлмеден сығаласам қарны қабақтай боп қызыл жағалы мен тұр қолтығында бір бума қағазы ускенова ускенова дей. киімін киген женешем орамалын тағып шықты содан өзара әңгімелері басталды сөздеріне қарасам бұрыннан таныстар сияқты сонымен ақшаны көрмедіңіз білмейсіз дейді мен жоқ көргенім жоқ ол үйге ақша келген жоқ ол сол күні үйге келген жоқ дедім ғой сізге дейді жеңешем ақырын сөйлеңіз соучастник боп кетудің аз ағалдында тұрсыз соны білесіз ба деген мен енді қоған лоқыға басты мына сөзді естігенде қалшылдап кеттім қызғанып барамын сотталып кетсе қайтемін мен бұл жеңешемсіз қалай өмір сүремін онсыз өмір жоқ енді маған ойымды тағы да сол мен бөліп жіберді солай қарындас Жолдасың сотталып кеткенімен іс әлі жабылған жоқ ақша табылмағанша жабылмауы мүмкін өйткені ол өкіметтің ақшасы негізі бұл істі жапса болады оған мен ғана көмектесе аламын сізге жолдасыңыз кетті ғой енді ең жақсы жүрді дегенде он жылда келет оған дейін бізде мүмкіндік бар емес пе деп қарап тұр е ш сенің мен сука не деп тұр өзі кәдімгідей менің жеңешеме сөз салып тұр ғой тіпті атып шығып аузына бір ұрсам ба екен қой ойбай қой олай болмайды ағамның соңынан зымырап кетіп отырсам жеңешем мына шикі сары алады онан да құйрығымды қыста жата бер сакон бір кезде күбір қайта шықты енді менің жеңешем сөйлеп жатыр мен сізге айттым ғой болмайды дедім бе болмайды егер осы болмайды дегенім үшін соттайтын болсаңыз мен дайынмын байымның соңынан кетіп отырамын қарғысымнан қорқпасаңыз зорлаңыз қолымыздан не келеді бәрін жасаңыз егер де келмесе мені мазаламаңыз енді келсеңіз үстіңізден сотқа ар жазамын не болсақ болармыз деді мына сөзден соң менттің үні өшіп кетуге ыңғайланды жарайды ренжімеңізші қарындас мына істі үйтіп бүйтіп жабармын сіз ренжи көрмеңізші маған бірақ бар ғой сіз ренжісеңіз өте сұлуланып кетеді екенсіз кешіріңіз мен кетейін барып мына істі қалайда жабудың жолын іздестірейін сау болыңыз деп шық бара жатты соңынан үнсіз ғана көзбен шығарып салған женешем есікті тарс шапты. е менің жеңешем бар ғой ақылды ғой өзі ақылды көті бір уыс болған шығар ана менттің конкретно отпор берді ғой өзіне ии жаным сол менің женешем. ешкімге бермеймін сені ешкімге шайу деп келіп мойнына асылдым сонымен таза төсекке қайта құладық алайда женешемнің бұрынғыдай ынтасы болмай салқындықтан ұтты. көңіл күйі болмай тұрған шығар деп мен де үндемедім бірақ оңай құтылған жеңеше менің мамамнан қашып құтыла өйткені соңғы күндері маған деген көзқарасы қатты өзгерген мамам сөйлесейік балам дегенді шығарды басында кейін кейінмен сытылып кетіп жүрдім бір күні таң алдында ұйықтап жатқанымда келіп оятып алды тұршы балам сөйлесейік дейді ұйқылы ояу не болды мам? деп сұрадым тұр балам сөйтте киініп ал мен шыға тұрайын деді жалма жан киініп алдым мамам қайта кіріп отырмастан терезе алдына барып тысқа көз жүгіртті түнде қайда болдың балам шыныңды айт деді достарыммен қыдырдым дедім ендеше бері кел балам деп өзі даланы меңзет. ұшып тұрып жетіп бардым қарасам жаңа жауған қар бетінде менің іздерім жатыр жеңешемнің терезесінен шығыппын да өзімнің тереземнен кіріппін міне саған аймандай айғақ енді мамамнан құтылып көр мен мына іздің соңына түссем мына қатынның үйіне барады және де бұл бірінші рет емес бірнеше рет байқадым алдыңғы күні магнитофоның қосулы қалғанға өшірейін деп келсем сен жоқсың демек терезеден шығып кеткенсің балам егер мені ел алдында қарабет болмасын десең бәрін доғар саған айтар ақылым осы болсын мен мына келінге ештеңе демеймін түк болмағандай боп бұрынғыдай сыйласып жүре беремін өйткені бұл біздің құдай қосқан көршіміз қысқасы сен сөзіңде тұрып уәдеңді бер қайтып мына келіншекке жоламаймын де жігіт болдың ғой енді сөзіңде тұрарсың деп шығып кетті ал керек болса өлген жерің осы сенің саконтай деші қазір шай басына келгенде жауап алары хақ және солай болды да не айтасың балам деп қайта сұрады үндемей отыра бердім шәйін ішсін деді ме мамам үнсіз қалды бірақ білемін менің мамам енді үнсіз қалмайды тағы да сөзге тартты балам сен мені әлі де түсінбеген екенсің қоясың ба жоқ па соны айт саған мен айттым ғой егер сен қойдым деп уәде берсең мен мына келіншекке жағашпаймын. жабулы қазан жабулы күйінде қалады сені мен менің ғана арамызда қалады мына келіншек ештеңе білмесін сен тек доғарсаң болды бұл келіншек қатарын емес қой теңің емес деді жалт қарадым неге олай айтасыз менің қай жерім артық екен мам теңім сол басқанда сол басқа ештеңе білмеймін деп жата кеттім сонда ғана іс насырға шауып өтісіп кеткенін сезген мамам көз жасын төкті Құлының қой көй дегенде қойшы басқа да қыздар көп қой деді қоя алмаймын мамам деген сөз аузымнан шығып кеткенін байқамай қалдым енді міне оңбай қателескен ұлы барын маманда түсінді құшақтап отырып жылай бастады қоймасаң болмайды балам қоюға міндеттісің сен жігітсің қой жігерлі бол өзің ойлашы ел жұрт естісе не болат, деді ел жұртыңды білмеймін мам. тап осы кеншектен айырсаң онда маған өмір жоқ араласпаңыз деп бірі қайырдым мамам онан сайын жылап берді ебіл дебілі шығып көз жасын көл қылды қайдан ғана көшіп келді мына қаншық құртқан екен ғой сені құлыным деді үндемей біраз жаттым сол сәтте расымен маған осы келіншексіз өмір жоқтай көрінді айрылғым келмеді қимадым ешкімге қимадым еркек тоқты құрбандық деген бар осы келшекпен бірге өлемін деп шорт кестім мұны естіген мамам басын жұлып алды көз жасын сап тиып көгеріп кетті шошып қалса керек ендеше ертең жол жүреміз дайын бол деді мен ешқайда бармаймын деп тағы да қасарыстым енді мамамның амалы таусылды барар жері басар тауы қалмады бұрынғы сөздерін тағы да қайталап ақыла шақырды онысына мен келіспедім және де ешқашан келіспейтінімді айттым осылайша мамамды от пен судың ортасында қалдырдым сөйтіп жүргенде жаңа жыл жақындай түсті жеңешеммен әмпи жәмпиім тиылмады зып беріп күнде барып кеп жүріп бетіміз ашыла бастады бет түгі көтіміздің де ашылғаны қашан оны мамам біледі жеңешем білмейді оның ойынша ешкім білмейді боп жүр меніңше де мамамнан басқа ешкім білмейді деймін сөйтіп жүргенде жаңа жыл күні шешесі келді шашы аппақ өзі сап сары әйел екен жас шамасы мамандар қатарлы бірақ өз жасынан едәуір жас көрінеді мұны көрген мамам тамаққа шақырып барын үйіп төкті құдағиын сыйлап жатыр деп мен жүрмін қайыненең келді деп сыбырлап жеңешем де мәс. алайда мен мамамның дайындап қойған тосын сыйы барын білмеген екем келген қонақты барын салып күткен мамам басында ештеңе білдірмеді жайбарақат танысып күліп ойнап әңгімеге көшкен сонан болар маған да ешқандай жаман ой келмеген алайда соңына қарап ісінасырға шапты қонағымен жақсылап алған мамам мен сізбен ақылдасам деп едім деп қойып қалды ойында түк жоқ енем оған құлағын түрді ал енді қонақ келсе құтымен деген бар ғой құт болсын. ханымды сыйлап келгеніңізге рахмет бірақ сізге айтайын деген ақылдасайын деген ойым бар е шынымды айтсам айтуға тілім бармай тұр айталар емеспін қалғанын өз қызыңыздан сұраңызшы деп сөзді жеңешеме бұрып жіберді мұны түсінбеген енем қазақша орысша шүлдірлеп қызын шақырды жағдайдың ушыққанын сезіп мен де өз бөлмеме сіп бердім сонан соң ұлы айқайда кіші айқай басталды айт барында деді енем жеңешемнің шашынан ұстап алған ол байғұста үн жоқ шырылдап жатыр енді ашуға мінген енем онан сайын құтырып қызын тепкінің астына салды бәрін де естіп сезіп жатырмын бір кезде мамам араша түсті ұрмай ақ қойшы жайғана түсіндірші деді жалынып оны тыңдайтын енем жоқ айдаусыз жынды екен тепкіні үдете түсті Женешемнің жан айқай шықты сонша жерден келгенде естиін деген сөзім бе мына сөз деді енем. мамам онан сайын жалына бастады тым болмаса шашын жіберші келінің дейді келін дегені үйреніп қалған сөзі ғой байқамай қалды қайдағы келін болсаған деп енем шап берді бірақ жеңешемнің шашын сонда да жібермеді жауырыннан шартылдатып сабап қос бүйірінен тепкілей бастады осының бәрін естіп сезіп жатқан менен де шыдам бітті атып шығып араласа кеттім не деген қолы қатты қатын мынау бір уыс шашын жұлып алды жылаған жеңешем әрең құтылды алайда ашуға мініп алған енем онымен менде тынбады ілмейіп қалған мына сарауызға қалды ма күнің қаншық дейді жеңешемде тағы да үн жоқ енемде болса тоқтау жоқ әй мынау әлі бала ғой ойбай бұл сенің кенже бауырыңнан да кіші ғой қаншық дейді мамам тағы ортаға түсті қойыңызшы енді ұрмаңызшы дейді жыламсырап сіз енді араласпаңыз таяғымды жеп өскен қыз ғой бұл тап қазір бұл қаншықты не әрі қыламын не бері қыламын деген енем енді оқтауға жармасты қап құрғыр қонақ бөлмеде оқтау қайдан жүр десейші ие жеңешем қамыр жасап жүріп өз әкелген екен ғой маңдайына сор боп тиді құрсын не деген жауыз қатын мынау бүк түсіп жылап жатқан қызын оқтаумен төмпештей бастады сол кезде менен шынымен де шыдам бітті қолым қайырып тұрып оқтауды жұлып алдым енем қайта ұмтылды жіберем бе сірә қапсыра құшақтап алып тырп еткізбедім сол сәтте су әкелген мамам келіннің аузына тосты аянышты өзі бетіне қарауға болмайды көккімбек боп шыға келді сонда ғана мамам оңбай қателескенін түсінді келіннен қорықпаса да менен қатты қорықты өйткені сізге керегі осымеді мам деген бір ау сөзім жанына қатты батты жылады жылағанда да еңіреп берді алайда қонақтың сөзі құлағына қонымды болды себебі жыны басылған ене мүкім шығарды әуелі тұр қаншы көтер басыңды деп жылап жатқан қызын шақырды онан жыламаңыз деп мамама басу айтты соңында отыр мұнда деп маған шүйлікті осылайша төртеуіміз астан кестені шыққан дастархан басына қайта жиналдық сенің әкеңе еріп сонау ресейден келдім жас едім жастыққа мас едім әкең қандай еркек еді көрдің ғой құдай қосса амалым жоқ әкеңе тиіп қожаларға келін болдым солардың отынан кіріп күлінен шықтым ал сенің мына тірлігіңді естісе әкен көрінен бір аунап түсетін шығар қысқасы ендігі әңгіме былай тап қазір сен қаншық маған өде бересің қойдым болды бітті бәрі дейсің жас балаға жоламаймын деп ант ішесің ал енді барда анау бет аузыңды жуып кел деп жекіді алайда женешем орыннан тұра алмады қайдан тұрсын тепкінің астында өле жаздады бірақ сонда да жақ не nee қойдым демеді не болдым демеді орнынан да тұрмады тұрғысы келді ал бірақ тұра алмады енді менің мамам жүгірді құмам мен су әкеп аузы басын сүртті енем шіркін міз бақпады тіпті кірпі қақпай жауап күтіп отырды арадан бір шама уақыт өтті «Эй, қатын жауап бер деген енем тағы да шәңг оған енді мамам жалына бастады мұнан да қайран болмады жеңешем бүк түсіп бетін басып жатып алды енді мамам маған сөз салды құлыным сен қойдым деп айта салшы жарығым күнім дейді мен де үнсіз қатып отырып алдым менен жауап болмасын білген мамам қайта жылап бастады оны енем жұбатып жатты сіздің балаңыз әлі оқушы ғой бұл балада кінә жоқ кінәнің бәрі міне мына менің қаншығымда ақыл есі дұрыс емес мұның бетім ай дұрыс болса өзінен он жас кіші баламен де ойнас жасай деп жеңешемнің басына біртепті. тепті Бәрі бір жеңешемнің үні шықпады бетіне жаулығын басып жатып алды бір кезде қызынан жауап ала алмаған енем де бақырып жылап берді е мына көкбет қатында жылайды екен ғой деппін ау сонда жылап отырып бұл қатын кемсеңдеп сөйлеп кетті ертең ақ некелеріңді қидырып жіберем сен екеуіңнің дейді мұны естіген мамам шошым түсті қайдағы некені айтасыз дейді жыламсырап оны тыңдайтын енем бе ағынан жарылды мынау менің екінші қызым мұнан соң бір ұлым бар былтыр мектеп бітірді тұңғышым олда қыз алматыға тұрмысқа шыққан онан кейінгісі осы қаншық кешегі сотталған бай мұның екінші байы ол ақымақтың өз отбасы бар он үш жасар ұлы бар солардан ажырасқан бейбақ еркек болды. бұл қаншықтың да бірінші байы оңбады нашақор бәле қит етсе қызғанып ұрып соға берген соң ажырасып да сөйтіп кешегі адам өлтіргіш кәззапқа тиді бірақ мен оған айтқамын. ұлыңнан басқа ешкім іздемейді сені енді сонан ғана үмітің бар дегенмін сөйтіп сотты боп жүргенде некеден алдырдым дұрыс қой енді оны менің қызым істеп бара алмайды өзі де ресейдің түкпірі камчаткаға түрмеге кетеді деген меніңше енді бізге қалғаны мыналардың дегеніне көну ғана құдай сақтасын бұл қылмысты осы төртеуімізден басқа ешкім естімегей. мен қызымды білем ғой осындай жақ ашпайтын партизан таяғымды жеп өсті сосын сіздің де балаңыз оңып тұрғаны шамалы жалғызым деп жүгенсіз жібергенсіз соңында жалмауыз болыпты ал енді мен осымен аяқтадым соңғы сөз өзіңізден болсын деген енем қайтып жақ ашпады не деп айтарын білмеген мамам аңтарлып отырып қалды енлі тыныштықты жеңешем бұзды мені кешіріңіздер мен кетемін дейді қайда кетесің сен еш қайда кетпейсің деп мен шықтым мұны естігенде енемнің көзі шарасынан шығып маған ұмтылды әй жүгірмек жөніңе отыр сен дейді отырмаймын дедім безірейіп тіпті бөтен қатының ұлына жүбермек деген сөзі мамамның жүрегін тесіп жіберді ах деп барып қайта жылып бастады өйткені мұндай сөзді маған өзі айтып көрмеген бірақ бұл көпке бармады мамам сүйі отырып жеңшемді үйіне алып кетті сол аралықта қызыңды мен жақсы көремін онсыз өмір сүре алмаймын ол ешқайда бармайды деп айтып салдым жетіскен екенсіңдер деп кекесін қайырды көп өтпей маман кірді енемнің ашуы келгені сонша сол түні қызының үйіне бармай біздің үйде түнеді ертесіне қалаға қарай жол тартып сол кеткеннен мол кетіп он үш жыл бойы көрмедім ал шарасыз қалған мамам тағы да бір рет жеңешемді шақырып басу айтты қойыңдар енді жетер дейді онымен ессіз ғашықтарда тоқтам болмады сөйтіп жүріп мектебімді бітірдім енді бізге шынымен де айырылысатын уақыт жетті соңғы қоңырау жақындаған сайын мамамнан шыдам кетті анау директор ағаң айттым оқуға өз апаратын болды деді бұрын осы таразда оқы үйге жақын жерде дейтін мамам енді алматыға не қарағандыға барасың деп шықты оған себеп жоқ емес қой себепші мына көрші жеңешем бар білгені осы жеңешемнен алыстатып айыру оның үстіне ағаң сол алматыда оқыған бұрыш бұрышына дейін біледі әрі таныстары көп деді сөйтіп жүргенде соңғы қоңырау өтіп емтихандар басталды достарым маған таң қалысып жатты өйткені олар есейіп ержеттік кеп қыз қырқыммен ашықтан ашық жүре бастады бірақ менің айналамда сонша қыз болса да мен солардың біреуіне де жақындамадым былтыр тоғызыншыға аяқ басқанда эльмира деген қызға сөз салғаным бар еді мақұл деген жауап алсам да соңы аяқсыз қалды өйткені мына жеңешемді көргелі менен ес кетті эльмира жөніне қалды енді менің оқуға кетсем мұнымен әмпи жәмпей бітері анық бұл басқаны табатынына күмәнім жоқ себебі төсекке деген ынтасы ұшан теңіз мұның темперамент деген тасып төгіліп тұр оның үстіне бұл да маған есіз ғашықтың бірі жібергісі келмейді айырылғысы келмейді оқуға қайда барасың деп сұрап бастағалы қашан мамам алматы деп отыр дедім дұрыс деп құптай жөнелді дұрыс қой кішкентай ғана таразда нең бар дейді оқыған соң алматыда оқу керек ол үлкен қала әдемі қала әсем қала ол біздің астана дейді әрине жаным алматы әдемі қала деймін мен де құдды бір алматының көк төбесімен медеуін шарлап бастаған жігітке ұқсап әйтпесе бала күнімде екі рет барғаным болмаса алматыны көріппін бе онда да мамамның бір орыс боп кеткен туысқандарының үйіне барып қайтқанша асыққанмын өйткені ол үйдің менен екі жас үлкен русик деген ұлы болды бірге ойнаймыз бірақ мен қазақша ол орысша ол қазақшамды қақпайды мен орысшасын ұқпаймын әйтеуір итшілеп сөйлесетінбіз оның үйінде мамама жақын кісі кәрі кемпір ғана бір отбасында сол кісі ғана қазақша сөйлейтінде басқасының бәрі дүбәрі сол рүстемің қазір қырық таң кетті әлі де сол шүлдір шүлдір бір ауыз қазақша сөйлемейді енді мен сондай ортаға бармақпын бұл рүстемнің үйіне ғой бармасым анық не болса да бағымнан көрермін деп жүрдім енді сіз мына қызықты қараңыз мен алматыға барып оқуға топ ете қалдым топ еткенде де атақты оқу орындарының біріне түстім бағым шапты ма бабым шапты ма білмеймін тіпті бір тиынсыз түстім міне бұл дегенің енді басқаша емес пе сөйтіп менің студенттік өмірім басталды айтқандай студент атанып ауылға келгеннен жүгіріп жеңешеме бардым қалай ғана көрмей кетейін сағыныштан сарғайып жеттім ой. бірақ жеңешем менің өзгеріп шыға келді енді бәрін доғарамыз дейді есің дұрыс па сенің деп шошып кеттім мұндай сөзді күтпеген едім түсінем ғой сені бірақ осымен бәрі бітті енді сенің болашақ өміріңнің күл талқанын шығарғым келмейді дейді жыламсырап мұнысына шыдамай кеттім қап бәле мен он күн кеткенде басқана тауыпты ғой деген сөз миыма азып берді содан құлақтың түбіне шарт еткіздім отырған төсегінен шалқалай құлап аударлып түсті кім айт деймін айтасың айтпасаң өлтіремін деп шашынан ұстап тұрғызып алдым бұл маған жалына бастады жер бауырлап жатып жылап берді алла бар төбемде менің ешкімім жоқ тек сен үшін сако бәрі сен үшін жақсы көрем сені жаным менің жанымнан да жақын көрем сені тек ұра көрмеші мені дейді жалынып жарайды орныңнан тұр енді сосын сен маған мынаны айт бәрі бітті дейсің деп сұрадым өксігін әрең басқан сорлы сайрап берді қарашы жаным өзің ойлашы сен менен оң жасқа кішісің мені аласың ба сен алмайсың ғой ал алам десең де, мен саған тимеймін өткенде інім келіп кетті мамам бір жапырақ хат беріп жіберіпті сен бүткіл бір біздің әулетті жерге қаратып қарабет қылдың енді қайда жүрсең де аман жүрсең болды бірақ анам бар деп босағамды аттаушы болма өлігімен қоштас сосын саған соңғы айтарым ол ауылдан көзімді құртып қараңды батыр депті соған өзіміз деп мамама -мама бардым бірақ есікті ашпай қойды деп еңіреп жіберді мына сөзге жүрегім елжіреп кетті қызық екен мамаң деймін не десем екен сандырақтай бастадым не деген жауыз сенің мамаң көрмесе қойсын сені менің мамам бар мен бармын үшеуміз тұра береміз мамасын туғалы көрмегендерде дін аман қой дедім мен бұл сөздерді сол кезде шын жүрегіммен айтып тұрдым тіпті солай болса екен деп армандадым алайда оның да жауабы дайын екен эх саконтай жаным менің олай болуы мүмкін емес қой сен қазірше мені жақсы көресің ғашық екеніңе де күмәнім жоқ бірақ ертең ақ бұл күндер өтеді сонда сен бәрін түсіне бастайсың мұның бәрі де балалық екенін түсінесің төбемде құдай қарап тұр ғой сені бір көргеннен ғашық болдым тіпті есім кетіп құдай ұрды мені әрине ағаң барда бұл ұят нәрсе еді бірақ мен сол ағаңды ерні түгі бетінен сүйіп көріппін бе шашынан ескеп көріппін бе құдай қосты деп құдайдан қорыққаннан ғана жататын болды бірақ менің оған қалай тигенімді сен сұрамашы мен айтпайын дейді әңгіменің соңғы бөлімін тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық